16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Құран кәрімді оқу жүректерді жұмсартатын сауапты құлшылық. Пенденің қияметтегі орны да осы дүниеде оқыған Құранмен анықталады. Құран оны оқушыға шипа, тыңдаушының жүрегіне тыныштық сыйлайды. Алланың кәлемін оқудың әдептері қандай? Қайтсек өмірімізді Құран ілімдерімен нұрландырамыз. Құранға қатысты осы және өзге де мәселелер жайында аз кем әңгіме өрбітеміз. Құран Аллаһу тағаланың адамзатқа түсірген үлкен бір сыйы болып табылады. Үлкен бір нығметі, пайғамбар алейхиссалам ең үлкен мұжизаларының бірі осы Құран. Құран жалпы Құра етістігінен шығады. Құра дегеніміз, яғни жатқа оқу деген мағынаны білдіреді, қамтиды. Фатиха сүресінен басталып, Нас сүресімен аяқталады. Пайғамбарымыз алейхиссаламға 23 жылда түсірілген. Яғни 23 жыл дейміз, нақтырақ айтқанда 22 жыл, 2 ай, 22 күнде түсірілгендігі. Құран оқы, ей пенде, қақтан безбе, тас түнекке айналар ақтан лезде, оқымасаң зар болып өкінерсің, қара жердің астына жатқан кезде деп. Яғни қазір оқымасақ, ертең қара жердің астына жатып өкінгеннің ешқандай біз үшін пайдасы болмайды. Құран оқу сіздің ақыреттік, бұл өмірдік пайдасы, ақыреттік сауабы. Құран оқылған адамға, яғни оған Алланың беретін сауабын ол шексіз екендігі айтылады. Себебі осы туралы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисінде келеді. Құран жаттаған адамға деп келеді және Құран оқылған адамға қияметте оған соншалықты шафағат етілетіні, яғни Құран жаттаған адамға қияметте сондай бір тәжі кигізіледі дейді. Ол адамға ол тәжінің нұрының жарқырағандығы соншалық бұл дүние күннің жарығынан да қатты жарық болатындығы. Және ол Құранды жаттап оқыған адамға Алла Тағала сол кісінің әке-шешесіне қияметте сондай бір тәжіні кигізіп қоятындығы туралы осы жайлы біздерге көп мағлұматтар келген. Дәретті болу. Құран оқуды ниет еткен кісі алдымен үсті басын ретке келтіріп, таза күйде жайғасып отырғаны жөн. Ғұсыл дәреті бар ма? Ең алдымен соған мән береді. Алланың кәлемін дәретті кісілер ғана ұстайды. Оқып бастағаннан кейін дәреті жоқ екені есіне түссе, лезде бұл олқылықтың орнын толтырған абзал. Құран сауапты іс болғаннан кейін, оны оқудың өзі үлкен сауап болу үшін ішкі және сыртқы жағы екіге бөліп қарасақ болады. Сыртқы әдептері, бірінші оның бой дәреті және дәреті болуы. Құранды таза қолмен ұстаңдар деген. Тіпті Құранның әрбір аяттарына сауап жазылатындығы соншалықты ол құлшылық болып есептеледі. Қыблаға қарап оқу. Қыблаға қарап тұрып оқу. Үшіншіден оны жоғары биікте ұстап тұрып оқу. Оның құрметі. Құранға деген құрметі. Ал ішкі жағына үңілетін болсақ, оны әріптерін дұрыс шығару және де азап туралы аяттар келіп жатқан болса, оны тоқтатып қайта-қайта оқып, өзінің күнәсіне тәубе ету арқылы соған амал етуге, сол өзінің қате кемшіліктері Құранда айтылып жатқан нәрселер болса, өзінің өмірінде кездескен мәселелер болса, соны қайта-қайта оқу мәселесіне келеді. Сол жерге келіп, өзінің иманын тоқтату. Және де сыртқы мәселесіне келген кезде Құранды сауап үміт етіп оқылады. Бұл құлшылыққа үміт етіп және өзінің сауапты үміт етіп оқылатын кітап. Оны таза болғандардан өзгелер ұстамайды. Құран оқитын адам міндетті түрде мүмкіншілік болса дәрет алу керек, дәретті болу керек. Қосылды және кіші дәретін алып жаңағы дәретпен Құранға кіру керек. Мүмкіншілік болса қыбылаға қарап отырып, екі аяғын тізесін бүгіп, Құранды оқыған абзал болып есептеледі. Бұл сүннет амалдардан болып саналады. Және Құран оқыған адам Құранға құрмет ету мақсатында Құранды белден төмен, тізеден төмен, яғни түсірмегені бұл абзал нәрселерден болып есептеледі. Біз негізінде қазақ енді Құранды әспеттеп жоғары жаққа төрге іліп қою мақсат емес. Құранды әспеттегіңіз келсе, оны мәнерлеп, жақсылап тәжвидпен, оны жақсы бір махражбен әуендетіп, жақсы дауыспен оқу Құранның әдептерінен болып саналады. Әдемі дауыспен оқу.
Құранды әдемі дауыспен оқыған жөн. Айша анамыздан жеткен бір деректе Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, кімде-кім Құранды қиналып, бірақ ынтамен оқитын болса, екі есе сауап алады деген. Басқа бір хадисте кімде-кім Құранды оқығанда әрбір дыбысын анық та айқын, әрі әдемі дауыспен оқымаса, ол бізден емес деп те айтылған. Адам баласы бұны оқыған сайын оның иманы кемелденіп шарықтай түседі. Көңілі ашылады, көкірегі, көзі ашылатындығы. Өйткені бүкіл адамға қажетті болған нәрсені бүкіл қамтамасыз еткен. Оны оқыдық па, оқысақ өзімізге насихат болатындығы. Көңілімізге қаяу түссе, сол көңілімізді ашатын, бізге демеу беретін, дертімізге шипа болатындығы осы Құран. Сендердің ең жақсыларың Құранды оқып, басқаға үйреткендерін дейді пайғамбарымыз алейхиссалам. Ең жақсы амал біздің өмірімізде осы Құранды оқып үйрену, оны басқаға үйрету болып табылады. Бұл ең жақсы амалдардан. Құранның алдындағы Аллаға иман келтірген адамның негізгі мақсаты осы Құранды оқу, оны түсіну және де амалға асыру. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Құран оқыған әрбір кісіге оны тәжвид қағидасына сай оқу жекелей парыз деген. Жалпы әр нәрсенің өзінің кітапшасы бар ғой. Мынау күнделікті пайдаланып жүрген халадинік болсын, теледидар болсын, күнделікті мініп жүрген, пайдаланып жүрген біздің мынау машиналарымыз да бар. Оның жүргенде маястор керек деген секілді. Сол секілді Алла субхана тағала біздерді жаратқаннан кейін осы адасып кетпеу үшін, шайтанның азурынан жетегіне кетіп қалмау үшін, нәпсінің жетегінде кетіп қалмау үшін бақытты, екі дүниенің бақытын тапсын, бұл өмірде қуанышты, шаттықтар өмір үшін, ғұмыр кешсін деп Алла субхана тағаланың бізге инструктор ретінде жіберген кітабы Құранды солай қабылдауымыз керек. Құранмен жүрген қоғам, Құранмен жүрген отбасы бұл бақытты отбасы болады. Өйткені Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде ненің пайдалы, ненің пайдасыз, ненің дұрыс, ненің бұрыс, ненің халал, ненің харам екендігін Құдай тағалам жазып қойған. Сәжде аяттарына мән беру. Қасиетті Құранның 14 жерінде сәжде аяттары бар. Яғни, маңдайыңды жерге тегіз деген мағынада келетін аяттар. Сол аяттарды оқу барысында сәждеге жығылу маңызды. Мысалы, сәжде сүресінің 15-ші аятында шын мәнде олар өздеріне үгіт берілген кезде сәждеге жығылып, Раббыларын мақтап пәктейді, сондай-ақ тәкаппарланбай иман келтіреді деп айтылған. Құранда осы тектес мағынадағы аяттардың жанында сәжде аяты деген белгі қойылған. Қисса аяттар болса, үкімдер болса, онда қиссалар оқиғаларды айтылып кеткен болса, сол оқиғаның артынан Алла Тағала нені меңзеп тұр, және бұнымен нені айтпағы бар Алла Тағаланың, және осы пенделерге қандай үкім беріледі деген мәселелерін тереңде іздеуі. Одан кейін Құранды әрбір аяттарына сауап жазылады, әрбір әрібіне сауап жазылады дедік. Демек, бұл жердегі тағы бір мәселе тиім туралы, тозақ туралы аят болса, жылау мәселесі. Бұндай мәселелерге өзі жүрегі таза адамдар өзі көзіне жас шығып кетеді. Ал жүрегі қарайып кеткен адамдар тек қана оқып кетуі мүмкін. Мағыналарына ой жүгірту. Құран Кәрімді оқу барысында бұл кәлемді айтқан Алла Тағаланың ұлылығын ойлау керек. Кімнің сөзі оқылып жатқанын, қандай маңызды іс орындалып жатқанын жақсылап түсіну керек. Себебі Алла Тағаланың ұлылығын білмейтін адам Құран Кәрімнің ұлылығын түсіне алмайды. Алла Тағаланың ұлылығын түсіну үшін оның сипаттары мен жаратқан нәрселері жөнінде ойлауы керек. Бүкіл жаратылыс иесінің, қожайынның сөзі екенін ойлап оқыған жөн. Құран оқысаңыз өзің үшін, сәуің үшін, семьяңыздың берекесі үшін, ақыретіңіздің жақсылығы үшін оқысаңыз, бұл сіз үшін нұр болып саналады. Яғни біз Құран оқыған кезде осындай нәрселерге мән беруіміз керек. Міндетті түрде тазалыққа дәретті болу бұл Құранның әдептерінен болып саналады. Олар тіке тұрып, отырып, жамбасынан жатып Алланы еске алады. Сондай-ақ олар көктер мен жердің жаратылуы жайында ойланады да: «Уа, Раббымыз, сен мұны босқа жаратпадың, сен пәксің, бізді от азабынан сақта» деп айтады. Елімізде мұсылман қоғамында көбінде Құранға деген құрмет, Құранға деген қарым-қатынас өте төмендеп кеткендігі себебі Құранды тек қана үйлерімізде, шаңырағымызда үлкен жоғары қоямыз, оның өзі жақсы, бірақ жоғары қойғанменен оны шан басып жаңағы
ешбір парақтар ашылмаған күйде тұра береді. Оны оқуымыз керек. Құранның негізі «Лиунзиру мән кәна хайян» дейді. Бұл Құран тірілерге ескерту үшін түсірілген дейді. Негізі мақсаты осы Құранды біздерге ескерту. Біздердің дүниедегі бүкіл сұранысымызға осы жауаптың бәрі Құранда жатыр. Оны амалға асыру біздерге міндеттелетіндігі. Ал енді марқұмдарға бағыштап, әрине ол да жақсы амалдардан, бірақ негізгі мақсаты Құранның оны мұсылман адам оқып, оны амалға асыру болып табылатындығы. Хатым ету әдептері. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің хадисінде Құранды 3 күннен аз уақытта оқып бітірген адам оны түсінбейді деген. Бірде Айша, оған Алла разы болсын, Құранды тез оқып жатқан адамды көрген кезде, мына кісі не Құран оқып жатқан жоқ, не үндемей тұрған жоқ дейді. Ал Абдуллах ибн Амр есімді сахаба, пайғамбарымыздан оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, қанша күнде Құранды бітіріп тұрайын деп сұраған кезде, бір аптада бір рет қатым етіп тұр деп өсиет еткен. Төрге іліп қойып, шаң басып тұратындығын біз көріп жатамыз, рас. Бірақ та ол нәрсені оқуға талпыну керек біз. Біз мешіттерге көп нәрсе осы Құранды алып келетін кісілер бар, атам молда болды деп алып келеді, осыны біз оқи алмаймыз, сіздер оқыңыздаршы деп бізге беріп кететіндер бар. Өйткені біздің жаңағы архивтерімізге және біздің тұратын сүрелерде тұрады. Осында оқып жатқан адамдар оны ашып оқиды. Демек, Құранды әр адам оқу міндет. Ұйқыны қалай ұйықтауды жақсы көргеніміз сияқты да, Құранды да солай оқуды күнделікті бір әдепке айналдыруымыз керек. Яғни өзіміздің бір жақсы көретін кітапты жақсы көргеніміз сияқты, телевизорларды жақсы көргеніміз сияқты, болмағанда күнінде Абай атамыз айтқандай жаңағы өзіңнен аптасына бір рет болса да есеп алып тұр. Немесе одан болмаса айына бір рет, немесе болмағанда жылына бір рет есеп ал деген сияқты, болмағанда күніне бір бет немесе бір пара Құранды ақтарып тұру біздің өзіміздің салтымызға, дәстүрімізге, қазақи дәстүр ретінде осыны айналдырсақ, бұл әрбір мұсылманның семьясына тыныштық, бейбітшілік алып келеді. Алла Тағала себебі Құран оқығандардың көңілінің жай табатындығы, береке осы нәрсемен келетіндігі айтылған. Құранды тыңдау. Құранды тыңдаушы кісінің де оған айрықша құрметпен қарап, бар ынта жігермен тыңдауы міндетті. Аяттардың бірінде: «Егер Құран оқылса, оған құлақ салыңдар, әрі тыныштық сақтаңдар, сонда мейірімге бөленесіңдер» деп айтылады. Демек, қасиетті Құранды барынша зер сала, зор құрметпен тыңдаудың өзі құлшылықтың бір түрі деуге болады. Пайғамбарымыз алейхиссалам, көкейінде Құраннан ештеңке болмаған адам қирап тұрған үй тәрізді дейді. Қирап қалған үй тәрізді. Немесе бір хадисте келеді, сондай ізгі қарасаңыз жақсы адам дейді, бірақ көкейінде Құраннан ештеңке болмаған адамдар бар дейді. Ол адамдар әдемі гүл іспетті, бірақ исі не болады дейді, ұсқынсыз болады дейді, исі сол адамдар секілді дейді. Сол себепті Құранды адам баласы Құранды оқыған сайын жүзі нұрлана түседі, оның зейіні де арта түседі, есте сақтау қабілеті де артады дүниелік пайда ретінде. Және де Алланың құзырында оны әрдайым оқып тұру адамды үлкен сауаптарға кенелтетіндігі. Құран-ы Кәріммен сүрген қоғамда мына ажырасу деген болмайды, қарттар үйде болмайды, тастанды балда деген болмайды, мейірімсіз қатыгездік деген болмайды, мынау абақтыда отыру деген болмайды. Осының барлығы осы біздің Құран-ы Кәрімде иншалла қамтып кеткен. Сондықтан да Алла Субхана Тағала елімізге, халқымызға тыныштық берсін. Баршамызға Алланың атып келген аманатыменен, осы ислам дініменен, имам ағзым Абу Ханифа мәзхабыменен ғұмыр кешуге елімізге, халқымызға Алла нәсіп етсін. Елімізге, халқымызға бейбітшілік, тыныштық берсін. Құран оқуды бітірген кезде «Садақаллахул ғазиим» деп айту да Құран оқудың бір әдебіне саналады. Құранды оқып болған соң кітаптың бетін ашық қалдырмау қажет. Үстіне басқа зат қоюға болмайды. Өйткені Құран басқа кітаптардан жоғары тұрады. Құранды толығымен аяқтағанда дұға жасау да сауапты амал қатарына жатады.